Ардагер ұстаз, ғалым, физика-математика ғылымдарының кандидаты Амангелді Дулатұлы 70 жаста. Осыған орай Халел Досмұхамбетов атындағы Атырау университетінде халықаралық ғылыми-тәжірибелік онлайн-конференция өтті. Тақырып физика-математика ғылымдарының қазіргі заманғы проблемасы және пәнаралық зерттеулер. 70-тің желкеніне келген мерейтой иегері туралы толығырақ келесі бейне материалда. Амангелді Сариев 1951 жылы оңтүстік Қазақстан облысы Кентау ауданы Ашсай поселкасында дүниеге келген. 1969 жылы Қазақ орта мектебін алтын медальмен бітіріп, сол жылы Қазақ мемлекеттік университетіне түседі. 1974 жылы механика-математика факультетінің математика бөлімін ойдағыдай бітіріп шықты. Осы жылы Қазақ ССР орта және жоғары білім министрлігінің жолдамасымен Гурьев педагогикалық институтына жұмысқа орналасты. 1986 жылы Байқау арқылы Алматы қаласындағы Сәулет құрылыс институтының жоғары математика кафедрасына оқытушы болып орналасты. 1991 жылы 18 сәуірде «Окорректности в целом некоторых обратных задач переноса» атты кандидаттық диссертациясын Қазақстан Республикасының ғылымдар академиясының академигі Өмірзақ Сұлтанғазин мен физика-математика ғылымдарының докторы Ғалым Сыдықовтың ғылыми жетекшілігімен сәтті қорғады. Осыдан кейін Қазақ сәулет құрылыс академиясының жоғары математика кафедрасына доцент болып қызмет атқарды. Ал 2001 жылы Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігінің шақыруымен Атырау мұнай және газ институтының жоғары математика кафедрасының профессоры болып орналасты. Ал 2014 жылдан бастап Халел Досмұхамбетов атындағы Атырау университетінде еңбек етеді. Мен өте жақсы оқыдым. Мектепте бірден 10 класқа шейін кілең беспен оқыдым. Мына 5-6-7-де оқып жүргенде төменгі бір класс төменгілерге мені мұғалім отырғызып қоятын. Сол кезде сол 7-8 кластарда сабақ беріп жүрдім. Ол кезде 9-10 класта оқыдым. Мұғалімдер қойып кетеді мені төменгі кластың оқушыларына. Соған енді айқайлама шулам емес. Өзім математиканы жақсы білгенсің, математиканы сабақ беріп үйреттім. Содан басталды. Енді 47 жыл бойы осы білім жүйесінде келе жатырмын. Оны өкінбеймін. Амангелді Сариев 70-тің желкеніне шықса да әлі тың. Қазірде лекция оқып тәжірибелік дәрістер береді. Профессор 140 ғылыми методикалық жұмыстың авторы, оның 122-сі ғылыми, ал 29-ы методикалық жұмыс. Одан бөлек 3 еңбегі математика мен техникалық мамандарға арналған оқулық болса, екеуі ғылыми монография. Бұл күні мерейтой иегеріне ұжымы да ақжарма тілегін арнады. Енді бұл кісінің маман ретіндегі өзінің сапасы өте мықты. Бұл мына жоғарғы математиканың қай саласы болса да, бізде математика бірнеше салаға бөлінеді, қай саласы болса да, тек тұра қалып лекциясын оқи бере алады, және сол салаға байланысты бір есеп шығару керек болса, есебін шығара бере алады. Физика-математика ғылымдарының қазіргі заманғы проблемасы және пәнаралық зерттеулер атты халықаралық ғылыми-тәжірибелік онлайн-конференцияда Қазақстаннан бөлек Ресей, Әзербайжан мен Қырғызстан елінің ғалымдары баяндама жасады. Салтанатты шара соңында жоғары оқу орны ректоры Саламат Идірісов, профессор Амангелді Сариевке бірнеше жылдық еңбек тәжірибесімен болашақ мықты маман тәрбиелеуге атсалысқандығы үшін Ахмет Байтұрсынов атындағы Қазақстан Республикасы жоғары оқу орындары қауымдастығының алтын медалін табыстады.